Елдегі ең төменгі жалақы мөлшері 1,5 есе артады. Үкіметке 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап тиісті тапсырманы орындау міндеті жүктелді. Осылайша еңбекақысы төмен 1 миллионнан аса қазақстандықтың жалақысы ұлғаяды, деді елбасы. Поручаю правительству с 1 января 2019 года повысить минимальную заработную плату в 1,5 раза с 28 до 42 тысяч тенге. Это будет реальной помощью для каждого казахстанца. Это напрямую увеличить оплату труда 1 300 000 человек, работающих во всех отраслях, на предприятиях всех форм собственности. А также повышение коснется 275 тысяч работников бюджетных организаций, чьи зарплаты вырастут в среднем на 35%. Но бюджетные вы знаете. Это и учителя, и врачи, и правоохранительные органы, и оборона, и так далее. На эти цели из республиканского бюджета на 2019-2021 годы надо выделить 96 миллиардов тенге ежегодно. При рассмотрении бюджета, я думаю, парламент это учтет. Сонымен ең төменгі жалақы көлемі 1,5 есеге, яғни 28 мыңнан 42 500 тенгеге дейін өседі. Осы арқылы 1 миллион 300 мың азаматтың айлығы 30%-ға өседі. Ал бюджеттік ұйымдардың 275 мың қызметкер алатын үстеме ақы 35%-ға жоғарылайды. Олардың қатарында мұғалімдер, балабақша тәрбиешілері, дәрігерлер, тәртіп сақшылары мен әскерлер бар. Сондай-ақ жаңа жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшері күнкөріс минимумнан тәуелсіз болады. Ал салықтық жүктеме 1,5 миллиард теңге төмендетіледі.